Мен жаңбырдың астына алып қойдым ғой, қашан келесіз? Мамам, келдіңіз бе? Ей, сестренка, болсай, тез, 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 су, су болды ғой. Е, кір үйге. Аға, Ау. үйдің бәрін жинап қойдым, асадан жуып қойдым. Енді? Вечеринкаға барайыншы. Бармайсың, е. Аға, барайыншы. Бармайсың дедім ғой мен саған. Барайыншы, аға, бәрі барып отыр, мен жалғыз. Е, жарайды, онда 9-дан кешікпе, ұқтың ба? Өзім машинамен алып кетемін. Ағатай, бүгін ше, больницаға бару керек маған, анализдерді бүгіннен қалдырмай алу керек ше, жүрші, барып келейікші. Е, қойшы, қойшы. Кеше айтпайсың ба, таңертең ерте бас, өзің бара берші. Жан, давай с тобой мен